Мереке Алматыдағы Наурызбай ауданында тойланды. Қарағайлы ауылының орталық мешіті жанына жиналған тұрғындар шат-шадыман көңілмен бір-бірімен құттықтады. Аудандық нұражелер ансамблі халық әндерін орындап тыңдаушыларды тамсандырды. Ұлттық дәстүр ұлықталған, әдет-ғұрып жаңғыртылған мерекеде бозбаламен бойжеткен алтыбақан теуіп ән шырқады. Балуандар қазақша күрес бойынша белдесіп, бағын сынап боз кілемге шықты. Ал білекті жігіттер қол күрестіріп күш сынасты. Мешіт ауласына мерекеге арналған киіз үй тігіліп, қонақтар Наурыз көжеден дәм татты. Мынау ұлттың үлкен мерейтойы. Наурыз мерекемен құттықтаймын. Тілейтінім жақсылық, денсаулық, амашылық, береке бірлік болсын елімізде. Астана қаласы Есіл ауданының тұрғындары да Наурыз мерекесін ерекше атап өтті. Шаттанып, қуанған, бір-бірін ұлық мейраммен құттықтаған жұртшылық әннен шашу шашып, мың бұрала би биледі. Бірлік пен берекенің мерекесінде тұрғындар Наурыз көже дайындауды ұмыт қалдырған жоқ. Дәмнен ауыз тиген ағайын жақсы тілектер айтып, Наурыздың жастарға тәлім-тәрбиемен үлгі-өнеге берудегі маңыздылығына тоқталды.